номері 71-ші сайлау учаскесінде дауыс берушілер наурыз көжеден дәм татып, құрт ірімшіктен ауыз тиді. Осылайша номері 86-ші жалпы білім беретін мектеп ғимаратында орналасқан сайлау пункті келушілерге мерекелік көңіл күй сыйлады. Дастарханнан ауыз тигендер сайлау науқанындағы бұл бастамаға ризашылығын білдірді. Нөмірі 71-ші сайлау учаскесінің саяси науқанға дайындығы көрініп тұр. Мұнда Наурыз мерекесі қарсаңында дауыс берушілерге арнап ұлттық тағам әзірленіп, Наурыз көже ұсынылды. Азаматтық борышын атқарып, дауыс беріп шыққандар бірден учаске алдында жайылған ақ дастарханға бет бұрып жатты. Себебі мұнда құрт ірімшіктен бөлек Наурыз көже құйылып таратылды. Мұндай жаңашылдықты сайлаушылар алғаш көріп тұрғандарын айтып, ризашылығын білдірді. Мен бүгін таңды жақсы күттім. Уақыт өтпей қойды. Сайлауға асықтым. Осы қалай халқымды неғып, кеше осы біз қазығұртты мөлдек аудан тұрғындарын бірін айтып қойғамыз, барындар дауыстарын беріндер деп, енді құда қаласа сайлау өте жақсы өтеттеген ниеттеміз, қазақ елім үшін, жерім үшін халықтың жағдайын жасауға әрекет жасаймыз. Мектептің алдында мені ұйымдастырған, Наурыз көше ұйымдастырып жатыр, не ұйымдастырып жатыр, аллаға мың да бір шүкір, осында ұйымдастырған адамдарға алғыс айтуға болады. Нөмірі 71-ші сайлау учаскесіне тіркелген дауыс берушілер белсенді қатысып жатыр. Бұл сайлау учаскесінде 2125 тұрғын тіркелген. Ал жүріп тұруы қиын жандарға комиссия мүшелері өздері барады. Олар үшін барлық жағдай жасалған. Қазірге дейін 3 сайлаушыдан үйде дауыс беруге ұсыныс түскен. Әзірге дейін сайлаушылар келген, осы уақытқа дейін келгені 40 болып тұр қазірге. Ары қарай құдай қаласа жақсы жүргізіп жатырмыз. Белсенділігі әзірше сәл баяулау болып тұр. Бірақ келетін шығар енді, ұйқыдан енді тұрып жатыр ғой бәрі. Ол жағын тұран әкімшілігі ұйымдастырып, барлығын әдемі қылып, ана сыртта не қылып жатыр, ұйымдастырып жатыр. Халықтың несін не қылып, жаңағы Наурыз мерекесіне айналасты, бәрі әдемі. Айта өтейік, нөмір 71-ші сайлау учаскесінде сайлау барысын бақылау үшін 21 бақылаушы тіркелген. Нұрлан Пайызов, Нұркен Жалбиев, Нұрлыбек Асқарұлы, жаңалықтар.